Жалғастырамыз. Біздің елде кез келген азамат тіркеуде болу керек. Әйтпесе ешбір жер жұмыс қалмайды, мектеп балабақша қабылдамайды, аурухана емдемейді. Онсыз да ата-ананың мейіріміне бөленбеген Петропавлдағы 130 жетім енді сол тіркеуден шығарылмақ. Басшылардың бұл шешімі жүзеге асатын болса, жетімдер баспана түгілі пәтер кезегінен қағылады. Сағындық Сәбитұлы мәселенің мән-жайына үңілді. Юлия мен Яна апалы сіңілі тағдырдың жазуымен жетімдер үйінде өсті. Одан соң жеткіншектер үйінде тұрып білім алды. Бұл мекемеден кеткенімен тіркеуде әлі осында. Басқа барар жерлері жоқ өйткені. Бізді шығарса, біз барлық жеңілдіктерден айырыламыз. Ауруханаға бара алмаймыз, жәрдемақы ала алмаймыз. Үйге кезектен алып тастайды. Мүлдем тізімде болмаймыз. Тұрғылықты тіркелген жері жоқ, қаңғыбас болып шығамыз. Заң бойынша жетімдер 23 жасқа толғаннан кейін жеткіншектер үйінен кетуі тиіс. Бірақ кеткендермен ешқайда тіркеуде тұра алмайды. Сондықтан осы жерде сағалайды. Олардың жағдайын түсініп, жақтаған әлеуметтік педагогта басшылықтың қаһарына ұшырадым. Бізді қудалап жүр деп шағымданды. Қазір басшылық менің қыр соңыма түсіп алды. Бір жыл болды, бәрімізді осы жерден шығарып жібердің, амалдарын істеп жүр. Мен ғана емес, осындағы барлық педагогтарға істейтіндері осы. Мен мұнымен тоқтамаймын, прокуратураға арызданамын. Даудың аққарасын ажыратуға облыстық білім басқармасы басшысының өзі келді. Оның айтуынша ешкімде тіркеуден шығарылмайды. Ал бұл шуға мекемемен байланысын үзіп алған жетімдерді тіркеуге алу үшін жүргізілген жұмыстар себеп болған. Жаңадан істеп жатқаннан кейін басшыларының жаңадан жасап отыр, сондықтан кейбір кезде қателікке жіберілуі мүмкін. Егер де басшының жағынан осы жерде отырған жергілікті бас жағынан қате жіберілетін болса, міндетті түрде өзіміз оны талқылап, егер де ол кісінің өзінің жазасы болатын болса, міндетті түрде қызметтік іс қозғалып, ары қарай жауабын тарттырып береміз. Енді осыған дейін тіркеуде болғандар тізімде қала береді. Бұл білім басшыларының ауызша уәдесі. Егер қудалау тағы қайталанса, жетімдер заң органдарына шағымданатын болды. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Руслан Әлиев, Қазақстан ұлттық арнасы.